Дін істері комитеті дін мәселелерін зерттеу және талдау орталығының директоры Айнұр Абдырасылқызының қоғамдағы діни мәселелерге қатысты пікірі. Иіс шығару ұғымы исламға жат па? Әлденені сүйіншілеп, не қорқып жетінен тарату, ол дәмнің сауабын өлгендерге бағыштау қаншалықты дұрыс? Иіс шығару дәстүрі түрік халықтарының көпшілігіне тән дәстүр. Нақты қай уақыттан пайда болғанын айту қиын, бірақ бұл дәстүрді біз ең алдымен дастархан әдебімен байланыстыратын болсақ, қазақ халқында сонау сақтан мен ғұндар дәуірінен бері өлілерге арнап, арнайы ас беру, дастархан жаю, тірілердің басын қосып отыру, жиын тойлар жасау деген ғұрып бұрыннан қалыптасқан. Ислам енген кезеңнен бастап, сол дастархан басында Құран оқып, оның сауабын өлілерге бағыштау, немесе бейсенбі жұма күндерін ұлықтап, сол күндері жетімнан пісіріп тарату, немесе молданы үйге шақырып Құран оқыту, садақа ретінде тарату деген сияқты игі дәстүрлер одан сайын дами түсті. Яғни халық өзінің осы бір ежелден келе жатқан дәстүрін исламмен берік байланыстырған. Егер өзбек халқына назар салып қарасақ та, олар ис шығару деп кәдімгі өздерінің ұлттық тағамы палау пісіруді айтады. Әр бейсенбі сайын олар міндетті түрде палау пісіреді. Сол кезде алғаш қазанға май құйғанда, май қыза бастаған кезде ис шыққан сәтті ис шығару деп санайды, сол сәтте отырып Құран бағыштайды. Олар да өзінің осы дәстүрін исламмен берік байланыстырған. Бұл дәстүрдің байланысатын екі тұсы жаңа айтып өткенде, біріншіден Құран бағыштау, екіншіден садақа жағы. Кез келген дастарханның үстінде осы өлілерге Құран бағышталып отыратыны белгілі. Кейде алдынан бағышталады, кейде соңынан бағышталады. Жалпы қазақта садақаның ең кең таралған түрі дастархан жаю десек артық айтқанымыз емес. Сол секілді жетінан беріп садақа таратуда бұл қазақтың өзіне тән қалыптасып қалған бір дәстүрі. Бұл бір жағынан пайғамбарымыздың сүннетімен берік байланысады. Садақа беру арқылы түрлі пәленің алдын алыңдар деді. Садақа 70 түрлі пәленің алдын алады, қиыншылықтың алдын алады деді. Қайырлы сауапты істер адамды түрлі пәледен сақтайды деді. Немесе Алла Тағаланың назарында садақа үшін берілген бір үзімнен Ухуд тауында үлкейет деген де хадистер бар. Осының бәрінің ғибратын, хикметін терең түсінгендіктен, бір сәт болса да, бір қадам болса да жақсылыққа жақын тұруды көздегендіктен, қазақ жетінан беру арқылы да өзі де Құран оқыштайды, алған адам да Құран білсе Құран бағыштайды. Сол арқылы тек қана жақсылықтан үміт етіп жасайды. Және көп жағдайда түс көруге байланысты болып та келеді бұл. Жаман түс көрсе сақтанып, жаңағы хадисте айтылғандай, жаманшылықтың алдын алуына ниетімен, жақсы түс көрсе сол орындалсын болсын деп ырымдап жетінан таратып жатады. Онда олардың өмір сүруіне ешқандай шектеу қойылмайды. Егер қандай да бір мәселеге шариғатта үкім берілмеген болса, оған сол халықтың дәстүрінде үкім беріліп қойған болса, дәстүрге айналған бір іс-әрекет бар болса, онда ол пайда шығарудың негізі де бола алады. Мұсылмандардың жақсы деп тапқан нәрсесі Алланың дәргейінде де жақсы делінеді. Әдет құрыппен бекітілген нәрсе шарт міндетті секілді болады, немесе әдет құрыппен бекітілген нәрселер аят пен хадиспен бекітілген нәрсе секілді болады деген ислам ғалымдарының тұжырымдары бар. Қазақтың іс шығарудағы көздеген мақсаты, ниеті, әдебі, садақа берудегі мақсаты, бұның барлығы ислам шариғатына қайшы келмейтін, ешқандай жағымсыз залдар туындатпайтын, керісінше аз да болса береке бірлікке себеп болатын, мейірімділікке себеп болатын ізгі дәстүр, сондықтан мұндай дәстүрлерде ислам шариғатына қайшы келмейді.